Assalamu alaikum. Эфирде жаңалықтар, студияда жарияш Азамат Әбілқайыр. Таразда жеңіл көлік жүргізушісі аялдамада тұрған 4 жаяу жүргіншіні қағып кетті. Оқиға орнында 2 адам қаза тауып, тағы 2-і қалалық нөмірі 1-ші ауруханаға жеткізілді. Мән-жайды тікелей байланысқа шыққалы тұрған Тараздағы әріптесім Руслан Бақытбекұлы айтып берсін. Руслан, қайырлы күн. Жарақат алған адамдардың жағдайы қалай екен? Не алдыңыз ба? Я, оқиға таңғы сағат 7-лер шамасында болған Тараз қаласының Сейфуллин көшесінен Бауыржан Момышұлы көшесіне бағытталған Hyundai көлігі жүргізушісі 4 жаяу жүргіншіні қағып кеткендігі расталып отыр. Салдарынан оқиға орнында 2 адам қаза тауып, 2 адам Тараз қаласының нөмір 1-ші ауруханасына жеткізілген. Аталған дерекке қатысты қазір қылмыстық іс қозғалып отыр. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Полиция қызметкерлері мен жоғарыда аталған көлік жүргізушісі сасқалақтағаннан болар, немесе қандай да жағдайда оқиға орнынан кетіп қалған көрінеді, қашып. Сондықтан бұл біраз уақыт іздестіру шаралары жүргізіліп, бұл азамат 23 жастағы азамат ұсталып отыр. Қазіргі уақытта тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Бір қатар сараптамаларда тағайындалып отыр. Оқиға орнында қайтыс болған екі азамат жедел жәрдем қызметкерлері келгенше қайтыс болып кеткен. Олардың жасы шамамен 40-45, екіншісінің жасы 60-65 жас шамасында. Қазір ауруханаға түскен азаматша туралы білетін боламыз. Қазір менің жанымда нөмір 1-ші қалалық ауруханасының бас дәрігерінің орынбасары Сәкен Жұмашев тұр. Сәкен Шералханұлы, айтыңызшы, қазіргі түскен азаматтардың жағдайы қалай, науқастардың қандай көмек көрсетіп жатыр? Сол жол апатынан таңертең сағат 7:30 шамаларында екі азаматша қабылданды. Қабылдау бөлімінде біреуі жеңіл жарақатта, оның жаңағы 1993 жылғы әйел азамат. Ол травмпунктке келіп, оның тиісті алғашқы көмек көрсетіліп, ары қарай өзінің емханада тіркелген жеріне емін қабылдауға ұсынылған. Бұл жағдай жаман емес. Екінші науқасымыз 1968 жылғы, сол апаттан оның енді жағдайы өте ауыр, қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Оның миы шайқалған, төменгі жақ сүйек сынған, бес қабырғасы сынған оң жағының, екі тізесіндегі шеміршектер үзіліп кеткен. Және де жамбас сүйегі сынған. Қазіргі жағдайы бір қалыпты, бірақ ауырлығы. Аман алып қалуға мүмкіндік бар ма? Енді оны уақыт көрсетеді. Барлық ем шараларын қолданып отырмыз. Жақсы, рахмет сізге. Міне, әзірге қолдағы бар ақпарат осындай. Біз бұл жағдайды өзіміздің бақылауымызда ұстайтын боламыз. Қандай да бір алдағы уақытта жаңалықтар шығып жатса, тікелей эфирде немесе әріптестеріміз арқылы хабарлайтын боламыз. Рахмет, Руслан. Қадірлі көрермен, Тараздағы оқиға жөнінде бізге мәлімдеген әріптесім Руслан Бақытбекұлы болатын. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Ал Атырауда газ құбырында апатты жағдай болып, тұрғындар көгілдір отынсыз қалды. Оқыс оқиға бүгін таңғы 8-дер шамасында Атырау-Орал тас жолының 5-ші шақырымында тіркелген. Жерасты газ құбыры бойынан газ кетіп, мамандары жайықтың оң жағалауында орналасқан тұрғындарға көгілдір отын беруді тоқтатып отыр. Қазір жөндеу жұмыстары басталды. Соңғы жарты жылда 105 жас өспірім өз-өзіне қол жұмсаған. Бұған қоса 200-ге жуық суицид әрекеті тіркелді. Әсіресе Түркістан, Алматы және Шығыс Қазақстан облыстарындағы жағдай күрделі. Бүгін парламент қабырғасында осындай жан түршігерлік статистика жарияланды. Осыған байланысты орта білім ұйымдарындағы психологиялық қызметтердің жұмысын реттеу ұсынылды. Бұған қоса тұрғын үйге мұқтаж жетім балаларды есепке қою мерзімін 6 айдан 3 айға қысқарту қажет. Осы және өзге тетіктер заң жобасына біріктіріліп, мәжіліс депутаттарының отырысында қаралды. Бұл түзетулері 3 миллионнан астам оқушының жағдайы мен өмірін жақсартуға бағытталады дейді құжатты таныстырған депутат Динара Зәкеева. Ал мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің айтуынша, буллинг пен кибербуллинг қоғамда қатты алаңдаушылық тудырып отыр. Балаларды осы қауіптен қорғайтын нақты нормаларға жет.
Маңғыстау облысындағы қуаңшылық салдарынан қырылып қалған мал саны 1163-ке жеткен. Оның 194-нің ғана иесі анықталған. Әзірге малынан айырылған 7 адамнан ғана өтініш түскен. Бүгінде өңірде өлген малды көмуге арналған биоматериалдық шұңғырлар қазылған. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Ғалымжан Ниязов хабарлады. Жемшөп тапшылығынан зардап шеккен азаматтарға 253 мыңнан аса мал үшін 1,1 миллиард теңге көлемінде ақы төленді. Қазір облыста жаңа туған малды тіркеу үшін жасыл дәліздің екі базасы жұмыс істеп тұр. Бүгінге дейін 39 мың өтініш түссе, оның 26 мыңы тіркелді. Басты талап: тіркелетін малдың туғанына 2 апта толуы керек. Жалпы Маңғыстау облысындағы жемшөп тапшылығы мәселесін шешуге үкімет тарапынан 5,3 миллиард теңге бөлу жоспарланған, оның 2,1 миллиарды игерілді. Мамандар өңірде қалыптасқан жағдайға байланысты төтенше жариялауға негіз жоқ екенін жеткізді. Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің 2021 жылғы 3 наурыздағы 107 бұйрығы бар. Өсімдіктердің зақымдануын туғызатын және 20 немесе одан да көп күнге күндіз ауаның салыстырмалы ылғалдығы 30%-дан топырақ қабатының су қоры 35 мм-ден және одан да көпке сақталуы керек. Ал енді мына біздердің мына аумақтық Қазгидрометтің берген ақпаратына сәйкес осы біздердің облыстағы елді мекендердегі ауаның салыстырмалы ылғалдығы 30%-дан төмен көрсеткіш деп қана көрсетіп отыр. Бұл ең көбі, жаңа айтып кеттім мен өзімнің баяндамамда, 20 күннен асу керек. Ең көбі біздің облыстағы тіркелген 18 күн болып отыр бүгінгі таңда. Сол себепті төтенше жағдайлар жарияланбай заңнамаға сәйкес келмейтіндігі содан. Өзге де жаңалықтар. Елде кешелі бері 3 мыңға тарта адам коронавирус жұқтырған. Алматыда 600-ден аса тұрғыннан, Қарағанды өңірінде 340, Елордада 326 адамнан індет белгілері байқалды. Ал ауырғандардың жалпы саны 848318-ге жетті. Сонымен қатар, елде коронавирусқа қарсы вакцинаны 6 миллионға жуық адам толық алған, бұдан өзге 7 миллион 160 мыңнан аса тұрғын бірінші компонентін салдырып үлгерді. Өңір жаңалықтарына ойысайық. Оралда ғимаратқа кіру тәртібін бұзған 11 сауда нысаны ашық жобасынан шығарылатын болды. Енді ондай нысандар санитарлық дәрігердің қаулысына сай жұмыс істейді. Яғни, сенбі, жексенбі күндері қызметін тоқтатады. Жұмыс күндері тек кешкі 5-ке дейін істейді. Соңғы аптада аурушаңдық көрсеткіші 11%-ке төмендеген облыс қазір сары аймақта. Індетке шалдыққандардың тек 4%-ы вакцина алмағандар. Айта кету керек, жаңа оқу жылы басталғалы 205 оқушы коронавирус жұқтырып, 46 мектептегі 80 сынып карантинге жабылды. Олар 2 апта бойы онлайн оқиды. Мәселен, қаладағы нөмірі 45-ші мектепте 5 бірдей сынып жабылған. Бір жанұядан 5 бала оқиды. Сол 5 бала ауырып қалғандықтан 5 сыныпты жібердік карантинге. Ол 3-ші, 4-ші, 5-ші, 7-ші және мектеп алды даярлық сыныптарынан 125 оқушы барлығы да қашықтықтан оқып жатыр онлайн мектеп платформасы арқылы. Осы Батыс Қазақстан облысында тұрғындардың 58%-ы коронавирусқа қарсы екпенің бірінші, ал 50%-тен астамы екінші компонентін салдырған. Соңғы аптада ковидке шалдығу көрсеткіші 11%-ке төмендеген, дегенмен сары аймаққа өткен өңірде эпиджағдай тұрақты деуге әлі ерте. Тек соңғы тәулікте тағы 31 адамнан коронавирус анықталған. Сондықтан вакциналау жұмысын ширата түсу маңызды деп отыр мамандар. Облыс аумағында күні бүгін 47 екпе салу пункті жұмыс істейді. Сонымен бірге бірнеше жылжымалы медициналық кешенде ауылдарды аралап жүр. Вакцина жеткілікті. Қаладағы нөмірі бірінші емханада 20 мыңдай тұрғын коронавирус инфекциясына қарсы екпе салдырыпты. Бізде Вирасел, Хаят, ресейлік Спутник V және отандық өнім саналатын Казвак секілді вакциналар бар. Емханада әр күн сайын орта есеппен 100-150 адам екпе салдырады. Бұл тек жұмыс күндері. Негізі екпе салу 7 күн бойы жалғасады. Вакцинацияны кеш алып атқам, себебі көктемде ауырғамыз. Ауырғаннан кейін біраз шай, алтай салуға болмайды. Енді антитела жоқ болғаннан кейін міндетті түрде вакцина салдыруға отбасымызбен бірге шешіп, отбасымыз бәріміз салдырып, мінекей бүгін екінші компонентін алып отырмын. Ешқандай өзгеріс болған жоқ. Жақсы.
күнделікте сезініп жүрдім. Індет белгілері байқалған бойда бірден дәрігер көмегіне жүгінген жөн. Өздігінен емделем деп жағдайын қиындатып алған науқастарда бар екен. Ал аурудың алдын алудың бірден бір жолы екпе салдыру дейді мамандар. Активная работа проводится. Әрбір учаскелік қызмет бөлімдерінде жұмыс қарқыны артты. Мамандар созылмалы сырқаты бар диспансерлік топтарда түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Әсіресе қант диабеті, артериалды гипертензия мен семіру секілді ауруға шалдыққан науқастар коронавирус инфекциясын ауыр өткереді. Ал вакцина аурудың неғұрлым жеңіл өтуіне көмектеседі. Екпе салдыру аптаның әр күні қолжетімді. Қазір қаладағы ірі сауда нысанының маңында мына секілді жылжымалы медициналық кешен жұмыс істеп тұр. Кешікпей орталық базар аумағында да қойылады. Өңірде ұжымдық иммунитет қалыптастыруға ниетті мекеме, ұйымдар мен өнеркәсіп кәсіпорындары көбейген. Дегенмен тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстары әлі де жалғасады дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Жаһан жаңалықтарынан бір ақпар, Еуроодақта Талибан қозғалысымен келіссөзден басқа таңдау жоқ. Ұйымға мүше елдердің сыртқы істер министрлері Ауғанстанға гуманитарлық көмек көрсету және талаптармен дипломатиялық қатынас орнату үшін адам құқықтары сақталып, әйелдердің теңдігі аяққа тапталмауы керек деген айтты. Еврокомиссия алдағы уақытта бұл елден 30 мың ауғанды көшіру үшін 300 миллион евро қаржы бөлуді жоспарлап отыр. Бізде Ауғанстандағы жағдайға ықпал ету үшін Талибанмен ынтымақтасудан басқа жол жоқ. Бірақ бұл радикалды қозғалысты тануды емес, тек келісі жүргізуді білдіреді. Ынтымақтастықтың деңгейі мен түрі тәліптер үкіметінің әрекетіне байланысты болады. Ауғанстанда Еуроодақ елдерінің елшілігі жабылған, бірақ Кабулда біздің делегациямыз бар. Сондықтан оны Ауғанстанның жаңа үкіметімен келісі жүргізуге пайдалануға болады деп ойлаймыз. Бүгін Нью-Йорк қаласында Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 76-шы сессиясы ресми түрде ашылды. Халықаралық жиынның биылғы тақырыбы COVID пандемиясынан арылу, тұрақтылықты қалыптастыру, адам құқықтарын қорғау мен кедейшілікті жою сынды бірқатар жаһандық проблемаларды шешуге арналған. 76-шы сессияның жаңа басшысы Абдулла Шахид қоршаған ортаны қорғау мен климаттың өзгеруіне ерекше назар аударуға шақырды. Ал ұйымның бас хатшысы Антони Гутерриш аталған проблемалардың адам қолымен жасалып отырғанын айтып, мәселені шешуге шақырды. Естеріңізге сала кетейік, қыркүйектің 21 мен 27-сі аралығында 76-шы сессияның жоғары апталығы басталып, ұйымға мүше мемлекет өкілдері де өз ұсыныстарын ортаға салады. Le monde entier autour des défis communs. Пандемия әлі де көптеген адамның өліміне себеп болып отыр. Енді бір бөлігін күн көрісінен айырып отыр. Бұл індет байлар мен кедейлердің арасындағы теңсіздікті одан сайын ушықтырды. Өйткені тамақ, су, медициналық көмекке зәру болып отырған адамдар қаншама. Кейбіреуге қалыпты көрінген дүниелерге жету оларға арман болып қалып отыр. Білім алуға жете алмай жүргендер де кедейшілікте өмір сүріп жатқан адамдар. Мен 76-шы сессияны табиғатты қорғауға арналған супер сессия деп айтар едім. Себебі бұл жиын климаттың өзгеруімен табиғатты қорғауға арналған халықаралық форумдармен қатар жүрмек. Адамзат қазіргі кезде пандемиямен күресіп қана қоймай, әлемдегі қарулы қақтығыстарды шешу немесе жаһандық жылынуды тоқтату сияқты өзге де мәселелермен күресіп жатыр. Менің ойымша адамдарға қазіргі кезде ең бастысы үміттену қажет. Жер бетіндегі халықтың барлығы 2022 жылдың соңына дейін коронавирусқа қарсы егілуі керек. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының жаңа төрағасы Абдулла Шахид ұйымның 76-шы сессиясында жариялады. Оның айтуынша діттеген мақсатқа қол жеткізу үшін қолдан келгеннің барлығы жасалатын болады. Осы ретте ұйым келесі жылдың бас кезінде әлем елдерін вакцинамен қамтамасыз ету мәселесіне қатысты кездесу ұйымдастырып, екпені бөлудегі олқылықты талқылауды көздеп отыр. Айта кетейік, бұған дейін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлем елдеріне вакцина бөлуде теңсіздік орнағанын айтып, дамыған елдерді сынға алған еді. Қайта вакциналаудың қажеттілігі жоқ. Мұны жуырда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының қызметкерлері бар халықаралық ғалымдар тобы айтып отыр. Бұл аздай мерзімнен бұрын немесе жиі егіле беру жүрек бұлшықетінің ауруына әкеп соқтыру мүмкін. Ал медицина саласындағы мамандар әріптестеріне бустерлік екпені енгізу алдында тиісті медициналық тексеріс жүргізуге шақырады. Сонымен қатар ғалымдар коронавирусқа қарсы вакцинаның жаһанның барлық елінде қолжетімді болу керек деген мәселені алға тартты.
Нидерландта коронавирусқа қарсы шектеулер жеңілдетіліп, COVID төлқұжат енгізілетін болды. Бірақ 13 жасқа толған балалардан бастап, барлық азамат мейрамхана, кинотеатр, концертпен бірге далада іс-шараларға кіру үшін COVID төлқұжатын көрсетуі тиіс. Және қоғамдық көлікпен мектептерде бетперде тағып жүру сақталады. Айта кетейік, 12 миллионнан астам тұрғыны бар бұл елде қазіргі дейін халықтың 65% толық екпе алған. Dat we vandaag kunnen aankondigen dat we per zaterdag. Біз 42-тің 25-нен бастап әлеуметтік арақашықтық шектеуінен бас тартамыз. Бірақ тұрғындардың 1,5 метрлік арақашықтықты шама келгенше сақтай берген дұрыс деп ойлаймын. Дегенмен алдағы уақытта бұл шектеу толық жойылады. Хабарымызды жалғастырамыз. Фарер аралдарында бір күнге жетпейтін уақыт ішінде 1,5 мыңға жуық дельфин қырылды. Жануарлардың түбіне аймақтағы аңшылар жеткен. Сүтқоректілерді жағаға қуып әкеліп, сосын аямай ұрып өлтіреді. Аңшылар осы жануарлардың еті мен майына құмары. Бірақ жылына 1,000-ға жуық қана дельфин ауланып, етке айналатын, жануарлар құқығын қорғайтын бұл аңшылықты тарихта болмаған сұмдыққа балап, наразылық танытып отыр. Атлант мұхитында бүйірі ақ дельфиндердің 300 мыңдай түрі бар. Жыл соңына дейін Мысыр елінде тағы 2 қала пайда болады. Екеуі де туристік шаһар. Осылайша жергілікті билік Хургада мен Шармель-Шейх қалаларындағы танымал шипажайларға бәсекелесіп тудырмақ. Аталған 2 қаланың бірі Каир іргесінде орналасса, екіншісі Жерорта теңізі жағалауында жайғасқан. Екі шаһардың да құрылысы толық аяқталды, енді тек көлік мәселесін шешу қалып тұр. Сонымен жаңа туристік орталықтардың танысы туралы әріптесім айтып береді. Бұл Жиһангез аяғы әлі баспаған жағажай. Мұндағы жағалау сызығы бір жағынан аумақтық шекара рөлін атқарса, екінші жағынан шипажайдың бойтұмары іспетті. Жалпы бұл жерді жабдықтауға бас аяғы 4 миллион доллар жұмсалған. Небәрі 4 ақ айда құрылысшылар бұл жерді тау үйінділерінен түгел тазалап шыққан. Ал осыдан 2 ақ жыл бұрын ғана Әлі Ғали Әлі деп аталатын жаңа қала құм мен тастың ортасында тұрған еді. Қала 2 жылда салынды. Туризм министрлігінің бастамасымен бұл жобаға құрылыс және архитектура министрлігінің мамандары тартылды. Олардың негізгі мақсаты жайғана қала тұрғызып қана қоймай, оны бірегей ету болды. Ашылу рәсіміне дейін біз бар құпияны айта алмаймыз. Бірақ бір айта кетерлігі, Әл-Ғаляля желкенді спорт түрін сүйетіндердің сүйікті шипажайы атануына барлық мүмкіндігі бар. Шипажай салуға бас аяғы 20 миллион доллардай қаржы кеткен. Туризм министрлігі келтірген мәлімет бойынша, алғашқы жылдары Әл-Ғаляля 50 мыңға дейін турист қабылдай алады. Егер Жиһангездер арасында шипажайға деген сұраныс артса, оның аумағы кеңеюі мүмкін. Қазір мұндағы нысандардың 70% қонақ үйлер, ойын-сауық кешендері мен дүкендер. Алда атқарылуы тиіс шаруа әлі көп. Сыртқы сәндеу жұмыстарынан бастап, көлік мәселесіне дейінгі проблемаларды шешу керек. Әзірге Каир мен Хургада әуежайлармен ғана келісім жасалды. Яғни осы әуежайларға келген туристер бізге автобуспен жеткізіледі. Бұдан бөлек қазір Әл-Ғаляляға қатынайтын теміржол желісімен әуе сапарын іске қосу бойынша келіссөздер жүріп жатыр. Ұшақ қатынасына қатысты мәселені 2023 жылға дейін шешеміз деп үміттенеміз. Билік өкілдерінің айтуынша, Әл-Ғаляля мен Жиһангездерге арналған тағы бір қала, Әл-Әламин шаһарлары қолжетімділігімен ерекшеленеді. Яғни көптеген қызмет бағасы Мысырдағы орташа бағадан төмен болады. Осылайша жаңа қалалар ел туризміне серпін беріп қана қоймай, ішкі бәсекелестікті арттырады деген болжам бар. Назерке Тоғжан, Дмитрий Лукша, Светлана Брахмет, Хабар 24, Египет. Мектеп оқушыларының білім сапасын көтеру үшін цифрлық технологиялар көмектеседі. Осы мақсатта Алматы кітап баспасы topaikbiu.kz деп аталатын электрондық оқулықтар платформасын әзірлеп, оны мектептерге енгізді. Алматы кітап баспасы электронды оқулық жасаумен бірнеше жылдан бері айналысып келеді. Әуелде шетелдік әріптестермен бірлесе кіріскен, алайда ақпаратты қауіпсіздік туралы заң талабы өзгергеннен кейін цифрлық оқулықтарды баспа мамандары өздері жасай бастады. Осылайша алғашқы отандық платформаны дайындады. Өнім жаңа ереже бойынша барлық қауіпсіздік талаптарына сай келеді. Год мы проходили апробацию. Бір жыл пилоттық жоба ретінде сынақтан өттік. Жағымды пікірлер көп болды. Арасында ұсыныстар айтылды. Платформаны жасау кезінде барлығын тексердік. Мұғалімдер бұл платформаны нағыз халықтық деп атап отыр. Электрондық оқулықтар баспа оқулықтың баламасы ғана емес. Мұнда түрлі интерактивті тапсырмалар, бейне және
аудио материалдар қоры көп. Қолданушылар үшін 1-11 сыныптардың барлық оқулықтары қол жетімді. Оқушылар өткен тақырыптарды қайталай алады және білімін бекітуге мүмкіндіктер береді. Мы подписали соглашение с күнделіком. Біз күнделік.кз порталымен келісім жасадық. Мұғалімдер мен оқушылар күнделік.кз платформасынан topiq.kz платформасына өтіп кете алады. topiq.kz платформасы қазір кез келген гаджетте қол жетімді. Оны мектеп қабырғасында немесе қашықтан оқу кезінде де қолдануға қолайлы. Талғатбек Абдықожа, Искандер Сергалиев, Хабар 24. Айтылған сынның нәтиже бар. Ақтаудағы Ақбота саябағы сенімгерлік басқаруға берілетін болды. Күйі тайған демалыс орнын таяуда ғана эфирден көрсеткен едік. Тұрақты бақылаудың жоқтығынан кей адамдар жаяу жүргінші жолдармен орындықтарды сындырып, үнемі күл қоқыс шашып кетеді. Жасыл желекті суару мәселесі де шешілмей қойды. Қазір қала билігі мемлекеттік сатып алу конкурсын өткізуге дайындалып жатыр. Жеңімпаз серіктестік саябақ үшін ретке келтіріп, шағын кәсіпкерлік нүктелерінің көбеюіне жағдай жасауға міндеттеледі. Қазір мұнда 50-ден астам сауда орны бар, басым көпшілігі жұмыс істемей тұрған аттракциондар. Аталған саябақ бұл Ақбота мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнына тиесілі болатын болған. Бұл жерді жеке адамның қолына беруіне, өтуіне жол бере алмаймыз, себебі бұл халық үшін өте маңызды жер. Мемлекеттік иелігінде сақтай отырып, конкурс арқылы сенімгерлік басқаруға беруге шешім қабылданды. Ақтау қалалық қоғамдық кеңесімен ақылдасып, олардың қолдауын тапты. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.